Ең төменгі жалақы 2024 жылға қарай 85 мың теңгеге дейін ұлғайтылады. Бұл президенттің биылғы жолдауында берілген тапсырмасы. Жаңашылдық 2 миллионға жуық қазақстандықтың, оның ішінде 350 мың бюджет қызметкерінің әл-ауқатын арттыруы тиіс. Бүгінгі шығарылымда біз сіздерге ең төменгі жалақы қалай есептелетінін, оның мөлшері туралы не білуіңіз керектігін және үкімет қандай өзгерістер ұсынатынын айтамыз. Жалпы Қазақстанда ең төменгі жалақы мөлшері 2022 жылдан бастап жыл сайын артып келеді. 2024 жылға 1 қаңтардан бастап 85 мың теңгеге дейін кезекті өсімді ескерсек, 3 жыл ішінде ең төменгі жалақы мөлшері 2 есеге ұлғайтылып отыр деп айтуға болады. Бірақ ең төменгі жалақы ұғымы нені білдіреді? Ең төменгі жалақы бұл қарапайым біліктілігі жоқ жұмысшыға ақшалай төлемдерді анықтауға арналған ең төменгі еңбек стандарты. Бұл ретте қызметкердің жалақысы оның біліктілігіне, орындалатын жұмыстың күрделілігіне, саны мен сапасына қарай қалыптастырылады. Биыл Қазақстанда ең төменгі жалақы мөлшерін айқындау әдістемесі әзірленді. Оған сәйкес ең төменгі жалақы мөлшері орташа жалақы мен еңбек өнімділігіне қарай айқындалатын болады. Қазақстанда ең төменгі жалақы қалай анықталады? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі өкілдерінің айтуынша, жаңа стандарттар Дүниежүзілік банк сарапшыларымен бірлесіп әзірленді. Жобада халықаралық тәжірибе ескерілді. Ол қызметкердің жұмыс өнімділігі, яғни KPI мен жалақысының сәйкестігін назарға алады. Жаңа әдістеме жұмысшылардың кірістері мен өндіретін тауарлар, жұмыстар мен қызметтер көлемі арасындағы байланысты айқындайды. Бұл ең төменгі жалақы мөлшерін халықаралық еңбек ұйымының ұсынысына жақындату үшін қажет. Ең төменгі жалақы мөлшерін анықтау үшін медиандық жалақы мен еңбек өнімділігін пайдалану, жеткіліктілік пен төлем қабілеттілігі негізінде теңгерімділікті қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бұл терминдерді сарапшылар қолданады. Жеткіліктілік бұл жұмысшылардың әділ және лайықты жалақысы, ал төлем қабілеттілігі бәсекелестікке және қызметкерлерді жалдауға нұқсан келтірмей, жұмыс берушінің еңбек шығындарын тиісті деңгейде ұстап тұруға мүмкіндік беру. Медиандық жалақы бұл халықтың табысын талдаудағы критерийлердің бірі. Ол шартты түрде жалпы жалақы тізбесін екіге бөледі және дәл ортасын анықтайды. Азаматтардың жартысы осы сомадан көп алады, ал қалған жартысының айлық табысы одан аз. Осы бойынша ең төменгі жалақы мөлшері анықталады. Жалпы медиандық жалақы жалпыланған емес, елдегі нақты жағдайды сипаттайды. Ол өзекті жалақы бойынша қатардағы жұмысшының кірістерін нақты айқындайды. Сарапшылардың айтуынша, елде ең төменгі жалақыны есептеудің жаңа жүйесі енгізілгенде, еңбек нарығы жалақыны лайықты деңгейде белгілейтін болады. Бұдан басқа, министрлік өкілдері қазақстандық еңбек нарығының қалған қызметкерлерінің де жалақысының өсуі мүмкін екенін жоққа шығармады. Бірақ еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі Дүниежүзілік банкпен бірлесіп әзірлеген жобаның жұмыс істеуі үшін есептеудің жаңа әдістемесін бекітетін заңнамаға түзетулер енгізуі қажет. Оны 2025 жылдан бастап қолдану жоспарланып отыр. Болашақта ең төменгі жалақыны үш жақты комиссия жыл сайын қарайтын болады. Бұл медиандық жалақыға ең төменгі жалақы көрсеткіштерін байланыстыру үшін жасалады. Министрлік өкілдері ең төменгі жалақының өсуі мүмкін екенін жоққа шығарған жоқ, бірақ нақты қаншаға екені әзірге белгісіз. Бүгінгі таңда ең төменгі жалақы мөлшері тиісті жылға арналған республикалық бюджет туралы Қазақстан Республикасы заңымен белгіленеді. Қазақстанның еңбек кодексіне сәйкес жұмыс берушілер жұмыскерлерге ең төменгі жалақыдан төмен емес деңгейде жалақыны қамтамасыз етуге міндетті. 2008 жылдан 2018 жылға дейінгі аралықта ең төменгі жалақы мөлшері инфляция деңгейін ескере отырып, ең төменгі күнкөріс деңгейінде белгіленді. 2019 жылы ең төменгі жалақы мөлшері 42.500 теңгеге дейін ұлғайтылды. Осы өсімнен кейін бұл көрсеткіш 3 жыл бойы өзгерген жоқ. Кейінгі жылдары кепілдендірілген айлық табыс президенттің жарлығымен көтеріліп келеді. Қазақстанда ең төменгі жалақы ең төменгі әлеуметтік стандарттарға жататынын атап өту керек. Оған қосымша төлемдер мен үстеме ақылар, өтемақы және әлеуметтік төлемдер, сыйақылар және басқа да ынталандырушы төлемдер кірмейді.